Дискример. Бұл фильмді кәрістерге көруге болмайды. Себебі қазақша түсінбейтіндер үшін бұл комедия емес, хоррор болып кетуі мүмкін. Ха-ха-ха. Ал класстас. Қалай? Амансың ба? Жақсы. Біз анау көкелер деген команда құрғанбыз ғой. Жұмыс жасап атырық, заказ атырық. Молодесе. Директор болып кетіпсің ғой, мектепке еще. Ішпен оқумен қайт десе. Ішпен дейсің бе? Иә. Мені сен дейсің бе? Қоз досым. Менікі серьезный тірлік қой. Мен мектебім қаладағы ең үздік мектептердің бірі. Сонда не, менікі не серьезный мане? Сенікі бос шаура ғой. Қайдағы бос шаруа? Құдайға шүкір. Нормальный балдармен жұмыс жасап атырық. Мұғалімдер насып қайда барасың? Ойбай. Сен менің балдарымды әлі көрген жоқсың ғой. Мұғалімдерің бар ғой. Екі ора болады. Қойш? Ана мұғалімдерің. Не болды өзі? Бізге жұмыс жоқ па? Деп қалады ғой. Рабенде бәсесейік. Мен саған мектептен кез келген 8 баланы таңдап берем. Ал сен пәндік олимпиададан маған жеңімпаз жасап бересің. Келісіп бе? Ойбай, біздің балдарға олай дайындау сән ғой. Сән ғой. Не тігесің? Мен ба? 5 лям. 5 лям? Жете ма шама? Ертең жеңіліп қап. Ақша беріңдер, Ақша. Беріңдер 100 теңге болса деп жинап па? Абыржымаш. Абыржымаш, қозы досым. 5 лям топ берем саған. Жарайды, біздің балдар онда ертең жұмысқа кіріседі. Дайындал. Есімнен шығып баратыр. Олимпиада бір аптадан соң есінен шығып кетпесін. 5 лям дайындай бер. Кімнің дайындайтын көреміз. Ертең, дақама. Наличка. Ойбай, мақұл. Каспи болып жүрмей. Ойбай, мен дайындап өремеймін, өзің дайындайсың. Әзіл қоймап дәл. Қазеге, бүгінге қандай заказ бар? Бұл жолы тағы да мұғалім болсаңдар. Алдында мұғалім болдық қой. Ең бастысы балдарды сыныпта тыныш отырғызсақ болды ғой, тәртіпке салып. Солай ма? Ондай емес, сәл басқаша болып тұр ғой ондай. 8 баланы олимпиада жеңімпаз ету керек болып тұр. Не ал дейді? Олимпиада жеңімпаздары. Қуасың ба кішкене адаммен ақылдасыз заказ қабылдайтын кезде? Миға қонбайтын ау. Болмайтын заказ. Отказ. Мен қарсым. Мен де қарсым. Олимпиадасы десе? Оны телевизордан көргеніміз болмаса әшейін. Білесің ғой, тупоймыз ғой. Көріп жүрсің ғой қасыңда. Қайып жасайсың оны? Болмайды. Сол. Мен де отказ берсем ба деп атырмын. Өйткені әрқайсыңа 1 миллионнан тейін деп тұр екен да, соны отказ берейік. Жоқ. Болады жасауға негізі. Жасаймыз, Боламыз мұғалім, проблема емес. Жасаймыз. Бұрады көруге болады. Адам істеген адам істейді ғой. Ешкім аспаннан салбырап түскен жоқ. Ақшасын сразу ма? Аванс бар ма? Болды онда. Біз деген тек олимпиада чемпионы шығарамыз ғой. Келсіңдер ғой, Жасаймыз бұл. Олимпиада чемпионы ма? Айта берейін ба? Айда бер. Сайген әлі қабылдамағасын ба заказды? Ақылдасып соны болмайтын нәрсе. Қабылдамайды да. Бірден келісіп берсіңдерші. Алло. Так, балалар,
Менің сендерге керемет тосын сыйым бар. Ертең өткелі жатқан пән аралық олимпиададан біздің мектебіміздің намысын қорғайтын боласыңдар. Түсінікті ғой? Не, бізден басқа оқушы қалмапты ма? Үлгерімі ең төмен оқушылардан қандай үміт күтесіз? Неге сен өзің төмен бағалайсың? Сенен бәрі шығады. Төмен бағаламайды өзің. Ал бізді кім дайындайды? Өте жөн сұрақ. Сендерді қаладағы ең мықты мұғалімдер дайындайтын болады. Сонда жеңсек не аламыз, жеңілсек не аламыз? Жеңсеңдер мектебіміздің мақтанышы боласыңдар. Жеңілсеңдер енді бақтарыңа орай көресіңдер. Бірақ олар қазір келеді. Дайын тұрыңдар, тәртіпті болыңдар, жарай ма? Сен екеуің байқаңдар менің. Бұзықсыңдар. Түсінікті ғой? Ал жарайды. Бара беріңдер. Қыздар, директор қандай жақсы адам я, бізге мүмкіндік беріп тұр. Ой, ол өзінің мансабын ойлап тұр ғой. Өзінің мансабын оласа, үздік оқитын оқушыларды таңдайтын еді. Ол бізді ойлап тұр. Еще ең мықты мамандар жалдап жатыр, өзінің қалтасынан ақша шығарып. Мектеп үшін осындай құрбандыққа директор келеді дегеніне сенбеймін. Сенуің керек, еще үмітін ақтауымыз керек. Иә, қылтың-сылтыңды қойып, оқиық, біз де үздік атанайық. Сендер жеңетіндеріне сенесіңдер ма? Мәселе жеңісте емес қой, бақ сынап көруде, талпынуда. Меніңше, бұл берілген мүмкіндік секілді. Кеттік қыздар, обед ішіп келейік. Ой, осы директор бізге тыныштық береді ма жоқ па? Соны айтам, олимпиадасыз үздік оқушыларды қатыстыра білсе қайтеді. Сабақ оқым келмейді осы. Мен де олимпиадаға қатыстыруға қарсымын, бірақ міндетіміз директордың өзі айтты ғой. Осы ше, олимпиада күні өтедік алып қаласасақ, ешкім ешнәрсе демейді, Әй қайда, мықты мамандарды жалдап жатыр емес пе? Былай шарасың, қылтың-қылтыңға қарамайтын сияқты. білмеймін әйтеуір бірдеңе жасауымыз керек қой. Мүмкін директорға қатысымыз келмейтінін айтармыз. Осы бір өтінішін тыңдап береді, тыңдамайды да, орындамайды да. Уф, бұл мектепте тып-тыныш өмірде сұрамайсың ғой. Бүгін сабақ қиын болды, Иә. Нартай, тоқташ, енді біз бір аптадан соң үздіктер тақтасында ілініп тұрамыз. Қарада тұр. Мен Нартай, сен Абылайхан. Екеумізде атымыз ұлы отылардың есімі. Атымызға затымыз сай болатын уақыт келді. Ол үшін не істеу керек екенін білесің ба? Не істеу керек? Жаңадан келетін мұғалімдерді жақсылап тыңдауымыз қажет, орындауымыз керек. Не айтса да орындауымыз қажет пе? Иә, бәрін. Сонда, ей, пацан, магазинге барып кел десе де орындауымыз қажет пе? Жоға, мұғалім екенде басын тұрмамыз керек. Жай әшейін сабаққа айтқан байланысын ғана орындауымыз керек қой. Кеттік сабаққа. Қызым қалай, сабағың бітті ма? Иә, әке, аяқталды. Әке, ертең мен де пәндік олимпиадаға қатысам ба? Әрине қатысасың қызым. Сен жеңімпаз боласың әлі. Сіз сол кезде мен мақтан етесіз ба? Әрине қызым. Сен менің мақтанышымсың ғой батам. Айтпақшы, әке, Трамп ақш президент болыпты, естідіңіз бе? Енді әлемде соғыстар тоқтайтын сияқты. Оны қайдан білдің? Трамп ерекше саясаткер, дипломат. Қарай көресің. Көп кішкентай болып саясаттан хабары бар. Әке, сіз айтқан мұғалімдер келсін, сабақты одан да күшті оқимын. Ой, ботам сол. Сәлем супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Не болды? Кітап оқымысты оқып кетіпсің ғой, Ратла? Миллион керек, миллион. Ақша не істетпейді, кезінде мен де ақша керек кезде ұрлықты үйреніп алып едім. Сен кітап оқы. Қандай кітап оқып отырсың? Жол туралы. Қандай жол? Жолда жол, асфальт па сонда жай. Ақымақ кітапты оң ұстайды. Сосын мынау жол туралы емес, Абай жолы туралы ғой. Оқымағасың ба?
Мен жолды көріп оқи беріппін ғой мен. Қалай әріптері турланып қалды ма? Миымды ашып жібердің, сен маған кедергі қылып жатсың. Оқи бер, оқымыз да. Давай. Сәттілік саған. Жеттер, балаларға ештеңе үйретудің қажеті жоқ. Тек оларға жол көрсетсеңдер болды. Навигатор карталары жоқ па екен? Местоположение жібере салайық та? Қойыңдар, ше оттай бермей. Ләм алғыларың келе ма? Істейсіңдер, дейсе. О, Қалсыз, амансың ба? ассалаумағалейкум. Қазекке, қалай? Жақсы, қалайсыңдар? Ой, жақсы жеттік қой біз, әдемі. Таныс қойыңдар, мен класстасым, бірақ үшке оқығанда. Директор. Қалай? Командан түгел жиналған сияқты. Иә. Таныстыр? Микош, тура сен сияқты үшке оқыған. Жоқ, мына екеуі сәл ұрлықшы болған. Қазір нормально. Мынау мектеп бітіре алмай қалды. Сондай балдар ғой. Қалай? Сен осыларға сеніп тұрсың ба балдарды? Балдар осылар дайындай ма? Уайымдама, бұлар өлтіреді ғой. Өзім үйреткен. Мен білесің ғой қандай екен. Бұлар жыртатын болған қазір. Кабинетке сөйлесек, жүр. Әңгіме бар. Қазір не қылам, Қозы деймін, мына малды. Аван сабағымыз дұрыс жақтырмайған сияқты біз. Ол предоплата деген жақсы ғой. Мынау сенің адамдармен жұмыс жасайтын оқушылардың тізімі. Бұның ішінде бұзығы да бар, шыжығы да бар, тентегі де бар, ергесі де бар, серкесі де бар. Бағыңа қарай көресің. Түсінікті? Жеңілгеніңді осы жерден мойындасаң, бәскетті келген ақшаның тең жартысын ғана сүрем. Әлі кімнің жеңілетін, кімнің жеңетін анықтаймыз. Біз жұмыс жасайық. Дайындала бер. Беслям. Біз өзіміз білімсізбіз. Мына мектептің оқушылары да сондай ғой. Ақшаны аламайды сияқтымыз. Одан да бірден жеңілгеніміз мойындап кете берейік, уақытымыз ұстамай. Иә. Сосын мұғалім болмай қойықшы. Аниматор болайық, басқа болайық, бірақ мұғалім емес. Бегіш. Проблеманың бәрі сенен шешілсе жақсы ғой. Бұл жерде біз білмейтін бір нәрсе бар сияқты что-то. Жігіттер, мен сендерге сенем. Біз жеңеміз. Осы бәсте маған көмектесіңдер, жеңіп шығуымыз керек қалайда. Барынша жиналыңдар. Сендердің қолдарыңнан келеді. Мен сендерге сенем. Оныкі рахат әйтеуір. Бізге сенеді де отыра береді. Сәлем қыздар, қалайсыңдар? Так,
Іңкәр, Рабия, Аңсаған. Сендер ма? Иә ағай, біз. Так, таныс болайық. Мен сендерді математикадан, пәндік олимпиадаға дайындайтын ұстаздарың болам. Есімім Бексұлтан. Бекош ағай дей берсеңдер болады. Танысқанымызға қуаныштымыз ағай. Сізді бізге чемпион болған деп айтты. Сонда неден чемпион болғансыз ағай? Ұрлықтан чемпион болғам. Мен ұрлаған кезде маған ешкім тең келмейтін ғой. Чемпион болған үшін немен марапатталдыңыз? Мен ба? Менің еңбегімді ескеріп, елеп, мені 8 жылға демалысқа жіберген. Сонда қайда демалдыңыз? Алыстағы түрмеде. Ағай, әзір қой екенсіз. Сабақты неден бастаймыз? Біз жеңімпаз болғымыз келеді. Так. Сендер 90-қа нешке шықтыңдар? Үшеумізде де крутой номер 333. Онда 3 ба? Иә, бұл уақытқа дейін математика түк қызық болмаған, сізбен қызық болатын секілді. Маған қиын болатын сияқты. Так, қыздар, олимпиадада жеңу үшін көбірек білім алу керек. Ал білім алу үшін кітап оқу керек. Кітаптарыңды ашамыз, оқимыз, дайындаламыз, иә? Ағай, сіз осыны жетістікке жету үшін не істедіңіз? Енді мен бұл жетістікке жету үшін кітап көп оқыдым. Көріп тұрған жоқсың ба? Қазір де оқып жатырмын. Мәссаған. Сонда кітап теріс қарап тұрса да оқи бересіз ба? Бұл кітапты көп оқу менің хоббиім. Ағай, сіз сонда кітапты соңғы рет қашан оқыдыңыз? Соңғы рет дейсің ба? Мен ана тіл деген кітап оқыдым. Енді қызық, сендерге де совет берем. Ішінде мақта қыз деген мощный ертегісі бар. Соны оқыңдар. Сонда мақта қыз ертегісін оқып мынандай дәрежеге жеттіңіз ба? Ой, онда біздің дәрежеміз сізден жоғары екен. Оны біз баяғыда оқып қойғанбыз. Сен көп сөйлемей айтшы. Ана мысық сүтті кімден алды? Сүт емес, қатық деп жазылған. Және кімнен деген сұрақ қате. Неден болады? Сиырдан алады. Ал сен айтшы. Жапырақты неден алады? Талдан алады. Ағай, одан да олимпиадаға дайындалайық. Біздің жеңімпаз болғымыз келеді. Бізге қазақ тілінен шылау дегенне, жұрнақ дегенне соны үйретіңіз. Соны да білмейсің ба шылау дегенді? Шылау деген оңай ғой. Ана үйдің бұрыштарында, ана дуалдарда тұрған өрмекшінің ұясын айтады. Жақсы, біз онда өзіміз дайындала береміз. Баяғыда біз мұғалімдерге келген кезде амандасатын едік. Бұлар. Так. Жаман қызық екен, бар ма осындай тағы видеолар? Ой, менде прикол видеолар көп қой. Ағай, сіз не істеп жүрсіз бұнда? Сабақ өтпейсіз ба не? Тастаңдар телефондарыңды. Отырыңдар. Ашыңдар ана кітаптарын. Ағай, біздің олимпиадаға барғымыз келмейді. Менің сабақ оқығым келмейді. Ой, мен сабақ бергім келеді жүді. Басты қатырмаңдар, ашыңдар кітаптарын. Дайындалыңдар.
қош келдіңдер. Дәптерлеріңді ашыңдар. Ағай, сонда қазір осы есепті шығарамыз ба? Иә, сендер шығарасыңдар. Осы есепті. Ағай, бізге ең қысқа формула көрсетіңізші. Ең қысқа формула? Оны неге мен көрсетім керек сендерге? Сендер оқушысыңдар ғой? Өздерің шығарыңдар. Біз формула білмейміз ғой, ағай? Айбеп, формула білмейсің ба? Осы жасқа кеп формула білмейсің ба? Ұялмайсыңдар ма? Қазақтың үлкен әп-әдемі қызсыңдар. 8 болады бұның жауабы. Ағай, бұның жауап 20 шығады, кітапта солай жазылып тұр. Кәне, қайда жазып тұр? 8 еді ғой бағана мен есептегенде. Иә, дұрыс, 20 күн. Сонда бүкіл жауап осы жерде жазылып тұр ма бәрі? Иә, кітаптың соңында барлық есептің дұрыс жауабы жазылған. Болды ғой, осын көшіре берсіңдер. Ағай, бізге сонда ең қысқа формула көрсетпейсіз ба? Жоқ, көрсетпеймін, не қыласың оны формуланы, жауабы дайын тұр ғой. Ал да, жаза бер. Болды. Қайта дұрыс болды. Ой, рахмет саған. Бүкіл тірлікті жеңілдеттің. Жазып жүрмін ғой. Мына мектептің балаларынан пайда жоқ. Бір амалын табу керек. Так. Балалар, тоқтаңдар. Сендерге бірдеңе айтайын. Сендермен әңгіме бар. Осы сендермен бір жақын таныспаған екенбіз. Сендердің ата-аналарың қайда жұмыс істейді осы? Менің әкем осы мектептің директоры. Да? Менің әкем жеке кәсіпкер. Шетелден көлік әкеліп сатады. Ал менің әкем құрылысшы. Құрылысшы? Көркем, Нартай, осы мектепте сендерді ешкім тиісіп ренжітпей ма? Маған ұрсады, үлкен балалар да тиіседі. Сенің атың кім еді? Абылайхан. Абылайхан, Мен сенен сұрадым ба? Өзіңе қатысы жоқ тірлікке араласпасайшы? А? Жоқ, маған ешкім тиісе алмайды. Ой, жаным, саған мен де тиісе алмаймын ғой. Саған ше, Нартай, ешкім ренжітпей ма сені? Жоқ, ешкім тиіспейді. Біреу ренжітсе маған айтып жарай ма? Ағай, маған тиіседі, үлкен балалар ұрады, соғады. Дұрыс. Сені ұру керек, аямау керек. Жағаласа берсін ғой екен сен. Сенен сұрадым ба мен? Сабақтарың жақсы оқыңдар. Егер менен көмек керек болса, қысылмай келе беріңдер, жарай ма? Жарайсыңдар, Нартай, бара ғой. Көркем, бара ғой. Ағай, мен же. Сен бар ғой, сөз түсінесің бе өзі? Саған айтар ақылың. Сабағыңды жақсылап оқы. Адам бол, түсіндің ба? Ертең құрылыс тастап жүрмей. Бар кет бар. Так, бизнесмен, директор. Қалайсыңдар қыздар? Кітаптарын шығарамыз, оқимыз. Сіздер осы неге оқу деп едесіздер? Мен кітап оқығым келмейді. Соны неге түсінбейсіздер, а? Сіздерге қанша рет айтамыз, біз оқымаймыз. Сіздерге қалай айтуға болады, оқымаймыз. Ағай, сізге не болды? Неге жылап жатсыз? Жыламаңыз, ағай, бәрі жақсы болады. Жыласаңыз, шашыңыз түсіп қалады. Жылаған адамдарды бәбәй әкетіп қалады. Ана келе жатыр бәбәй. Сендер ұрыстыңдар ғой? Болды, жыламаңыз. Кім ұрысты қазір айтады дейміз. Ағай, Сабақ оқиықта? Оқимыз. Ашыңдар. Мына келе жатқан олимпиададан бәріміз бірінші орын алуымыз керек. Жақсылап оқып дайындалыңдар. Мен сендердің көздерінен от көріп тұрмын. Так, бұл ағай бізге не үйретер екен? Қыздар, тыныш. Артық сұрақты қоямыз. Сабақ оқыңдар. Ағай, бізде олимпиададан бірінші тур тест болады екен. Сол тесттен қалай жоғары балл жинасақ болады? Қалай жоғары балл жинасақ болады дейсің ба? Так, ана В деген бар ғой, соны белгілеп тастаңдар. В? Тағы не істеуге болады? Сұрақтарды қайтып талдаймыз.
апам шелпек пісірді деп белгілей беріңдер болды. Ағай, ең жақсысы бір сұрақтағы 4 нұсқасын белгілейік. Ішінен біреуі дұрыс болады ғой. Дұрыс. Соның біреуін белгілі, біреуі дұрыс болады. Мен бұрын бұны неғып ойланбағам? Ағай, бұл әзілдеп жатыр. Тесттің сұрағын оқып, есептеп шығару керек. Соны есептеп сөйтіп шығара бер. Молодец, дұрыс шешім. Оқыңдар. Жаратылыстану менің ең сүйікті пәнім болған. Ағай, сіз сонда осы сабақтан ғана жақсы оқығансыз ба? Жоқ, просто жаратылыстанудан беретін ағай кәрі болды да пенсияға шығайын деп жүрген. Қатты ойнайсың, шулайсың, сабақ өтпейтін еді ғой. Жаратылыстанудан хотя бы бір нәрсе білесіз ба? Білем. Сұрақ қойыңдар шал. Ең бірінші жұмыртқа пайда болған ба, әлде тауық па? Ең бірінші тауық пайда болды. Тауық жұмыртқадан шығады ғой. Ол қалай бірінші пайда болды? Иә, мен шатасып кеттім, иә. Есіме түсті, бірінші жұмыртқа пайда болды, иә. Жұмыртқаны тауық туады ғой, ағай. Қалай пайда болды сонда? Шынымен қайсысы бірінші пайда болды екен? Ең бірінші тауық пайда болды. Тауық эволюцияға ұшыраған. Иә. Оқығам, иә, тауық революцияға ұшырады деді. Иә, келесі сұрақ. Ағай, обед болды. Оданша обедке шайықшы. Сөйтекші, обедке шайықшы бір тауық сорпамен 2 жұмыртқа жеп алайықшы. Сосын ағай, біз тестке жаратылыстанудан емес, қазақ тілінен барамыз. Енді жаратылыстану қазақша өтеміз ғой? Орысша емес қой. Неғып тұрсыңдар? Сіз сабақ өтесіз ба, жоқ па? Біз қашан оқи береміз, демалыс бересіз ба, жоқ па? Осы неге адам тыңдамайсыздар, а? Директорге айтсақ тыңдамайды, әкімге айтсақ та тыңдамайды. Сонда бізді кім тыңдайды, а? Сіз жыламайсыз ба? Жоқ. Не үшін жылауым керек? Жай, жаңа біреу жылап сабақ өтпей қойған едік. Сендердің сонда сабақ оқығыларың келмейді ғой, ә? Мен сендерді дұрыс түсіндім ба? Иә, бізге сабақ оқыған ұнамайды. Сондықтан сабақ оқығымыз да келмейді. Оқығысы келмеген адамдарды мен не үшін қинауым керек? Оқымай-ақ қойыңдар. Шын ба, ағай? Жоқ. Әрине. Ағай, сонда сабақ оқы деп қинамайсыз ба? Сонда ұтыспайсыз да ма бізге? Жоқ. Оқығысы келмеген адамдарды мен не үшін қинауым керек? Қинамайым. Мә, ағай, сіз де жақсы адам көрмеппін. Бұдан кейін де көрмейсің ғой. Яқып тұрсыңдар. Отырыңдар. Демалыңдар. Мен де сабақ өттім келмейді, ал не істейсіңдер? Давай. Мына жігіттер мұғалім болу деген оңай емес екен ғой, ә? Мынадан КамАЗ айдаған оңай ғой. Бір күн мұғалім боламыз, миы ашып кетті ғой. Айтпа. Мына өмір бақи мұғалім болып пенсияға шейін жүретіндер қалай шыдайды екен осы? Нерв болып кетпей ме екен? Мұғалім болған жаман. Оқушылар мұғалім көрсет. Осы жерден тоқтатамыз ау. Қоя салайық. Аналардан олимпиада жеңімпаз шықпайды. Бізде мұғалім шықпайды. Жігіттер, не болды сендерге? Бір күн мұғалім болам деп настроениең кетіп қалды ғой. Үйреніңдер, жиреніңдер деген. Сендер көрсетсем мастер-класс. Бірақ сен жылап қалма, жарай ма? Сен не жылап үшін? А? Оқушылар ұрысты ғой. Оқушылар ұрысты ма? Қап, оқушыларды ма? От жылама мен, ұрсам оларға. Тимендір біздің өңкаға. Тойт! Деп ұрсам. Ама ұрыспайды сосын. Дот тамағыш. Осын бір көрсетіп ала салайықты бір.
Көтер басыңды. Күніңді босқа өткізбен. Қыздар, мен білсем, мына мұғалімдерден дым шықпайды. Олар бізге түк үйрете алмайды. Қайтып үйретеді, өздері түк білмейді ғой. Директор үздік мамандар деп еді. Қателескен ау. Демек, бізді алдаған мұғалімдер? Алдауға болмайды, сазайын беруіміз керек. Ағайын үсте су шашамыз ба? Қумашы. Бірақ ол болмайды. Менде сазайын беретін құрал бар. Не ол? Саламатсыз ба балалар? Қазір математика сабағы сандар тізбегі деген тақырыпта өтеміз. Жазыңдар, дәптерлерін ашыңдар. Немене күле береді? Ағай, тақтаға еш нәрсе жазбайсыз ба? Тақтаға жазбайсыз ба? Жазам. Жазғанда қандай? Міне бар. Не істегенсіңдер? Мамам айтам сендер. Балалар, Олимпиадаға қазақ тілінен барамыз деңдер. Я, қазақ тілінен барамыз. Сіз біз дайындайсыз ба? Конечно, дайындайым. Дайындағанда қандай? Қазір бір ойын ойнаймыз. Ағай, ойын ойнаймыз ба, әлде сабақ оқимыз ба? Ойын ойнап жүріп, сабақ оқыған қызық кетеді. Сонда, қандай ойын ойнаймыз? Мен сендерге сұрақ қоям, сендер жауап бересіңдер. Сендер маған сұрақ қойсын, мен жауап берем. Ағай, ойын қызық болсын да, давайте дұрыс жауап бермеген адамның үстіне су шашайық. Давай. Онда бірінші мен қоямын. Қазақ алфавитінде неше дыбыс бар? 42. Жауап қате, 40 дыбыс бар. Папам айтам сендер. Бағана мамаға айтқан емес, папаға айтам сендер. Ағай, далада күн ашық, қалай су болып жүрсіз? Еш нәрсе? Барлығы дұрыс. Сендер ма сабақ оқымайтын? Я, біз соны біле тұра, не үшін келдіңіз? Мен ше, сабақ өтуге келген жоқпын. Мен сендерге сабақ оқыңдар деп айтуға келгем негізі. Осы сабақтың не керегі бар? Өмірдегі жетістіктер мектептегі бағалармен өлшенбейді. Бай болған, атақты болған, әлемді өзгерткен адамдарды сабағын нашар оқыған ғой. Мысалы кімдер? Стив Джобс, Эйнштейн. Эйнштейн деген бар ғой. Сабақ оқымаса да өзіне керек пәнді оқыған. Мысалға, Эйнштейн физиканы жақсы оқыған. Сол үшін ол әлемдегі барлық жаңалықтарды ашты. Ал анау Стив Джобс деген бар емес па? Ол информатиканы жақсы оқыған. Сол үшін айфонды ойлап тапқан ғой. Бірақ мойындаңызшы, өмірдегі жетістіктер мектептегі бағамен өлшенбейді ғой. Негізі сабақ оқу керек. Мен, мысалға, кезінде ағайларым оқы деді. Оқыған жоқпын. Міне, жүрісімді қараңдар. Мен кезінде анау ағайларым айтқанын тыңдап, сабағымды оқығанда, қазір мен анау жұлдыз болып жетістікке жетпесем де, өмірдегі өзімнің орнымды табар едім. Оқымадық қой. Демек, қателіктен сабақ алмағансыз. Дұрыс айтасың. Ол да мүмкін. Негізі ағай апайларың оқы деген кезде
сабақты оқу керек екен, білім алу керек екен. Бағалайтын уақыттарың қазір. Әрбір минут, әрбір секунд, әрбір күн сендер үшін, біз үшін бағалы болу керек. Сол үшін сабақты оқу керек. Ал біз енді қазір ондай жастан өттік. Сабақты оқи алмаймыз, білім де аламаймыз. В общем, сабақтарын оқыңдар, бұзық болып жүре бермей. Иә, қазір классасың ғой. Үнем мектеп кезінен бастап менімен жарысатта жүретін. Кеше келіп көкелер дейді, балалар олимпиадаға дайындаймын, бір нәрсе. Спорға түсіп кеттік. 5 миллионға, 5 лямға. Әй, жеңе алмайды олар, қаяқтың жеңеді. Өңшің қасына ұры-қары, бір 3 жылдық мектеп білімдік бар, біреулерді жинап алған өңшің қасына. Қазын тірлей ғой, білесің ғой, қозы сол. Оның үстіне дайындайтын адамдардың өзі де түкке жарамайды. Қаға барады. 5 лям қалтада ғой, өзімізде қалады құдай қаласа. Қолдарынан түк те келмейді. Түкке тұрғызды әйтеуір адамдар, бердім қолын оқушыларды. Жарайды, жақсы, жарайды. Кешір, әке, мен бірақ оқушылардың арманын аяққа таптап, бәске қоя алмаймын. Қолдарынан түк те келмейді. Түкке тұрғызды әйтеуір адамдар, бердім қолын оқушыларды. Директор бізге мүмкіндік берді ма десек, жай әншейін құрал ретінде пайдаланып отыр екен ғой. Өздерінің ойындарында біздің не қатысымыз бар? Түсінбедім. Енді ғана сабақ оқуға деген ынтамыз ашылып келе жатыр. Бәрі әшейін болды ғой. Директор бізге сенім артты деп барымды салып жүрсем, осы үлкендер түсінбеймін. Кейде үлкен болғым келмейді. Бірін-бірін алдайтын, арттан пышақ соғатын, бара беретін, заң бұзатын, осының бәрі ақыл тоқтатқан үлкендер. Үлкен болмай кішкентай қыз болып қалуға болады ма екен? Жігерлерің құм болмасын. Бұл бізге сынақ. Қайтсек те олимпиадан жеңуіміз қажет. Бізді пайдаланғысы келген директорды орға жығуымыз қажет. Дұрыс айтасың. Бізді менсінбеген екен. Көрсетейік біздің қолымыздан не келетінін. Түніменен ұйықтамай оқысам да, мен осы олимпиаданы жеңіп шығам. Мен өзімді дәлелдеймін. Қолдарынан түк те келмейді. Түкке тұрғызды әйтеуір адамдар, бердім қолын оқушыларды. Басташым сезіп еді. Бәсе, бізге неге мүмкіндік беріп қалды десем? Олай ауыр қабылдама. Қалай ауыр қабылдамайсың? Қарасай, өз мүддесі үшін, ақшасы үшін бізді қолданып отыр. Бізге берілген мүмкіндік қой, пайдаланып алайық. Директордың арманы ақша болса, қолын ақшаға жеткізбей қояйық. Сонда не істейміз? Олимпиададан жеңіп алып, өзімізді дәлелдейміз. Не бәрі 2-ақ күн қалып, қалайдан да келмекші? Не талпыныс әрекет бізден, нәтиже Құдайдан. Жақсылықтың ертегесі жоқ дейсің ғой, ә? Мақалдарыңды осы жерде айтып қал. Мен қарсы емеспін. Кім тәуекел етпейді, сол мақсатына жетпейді. Дұрыс, тәуекел етеміз. Еңбек етсең ерінбей, тояды қадың тіленбей. Еңбек етеміз тағы да. Қабат-қабат қаптама, ақылың болса аттама. Бұлың артық болды енді. Өзім де сезіп едім. Сабақ оқуға кірсек онда. Не өкпет мына сабақ? Саға. Көркем, неге көңіл жоқ? Видеоны көрдіңдер ма? Иә, көрдік, не болыпты? Менің
әкем қателік жасады. Сендерді және мені ойыншық санады. Ой, кім не десе о десін. Ең бастысы біз ғой, бәрі өзімізге байланысты. Үлкендер өз ойынымен ойнай берсін, ал біз өз ойынымызбен ойнайық та. Сонда сендер мүлдем ренжіп отқан жоқсыңдар ма? Ой, несіне ренжейміз? Біле білсең, әр нәрседен бір жақсылық іздей білу керек. Сен әкемнің бәсескенің арқасында пәндік олимпиадаға қатысатын болдық. Бәрібір әкем кінәлі. Ой, сен олай әкеңе көп ренжи берме, әкенің өз бір білгені бар шығар. Кеттік одан да сабақ оқиық та. Аяқтадым, мен де аяқтадым, біттім. О, стоп! Жарайсыңдар қыздар, жиналамыз. Қанша секунд болды ағай? 1:28. Жарайсыңдар. Охо, мына түрімізбен олимпиадада есеп қалдырмайын деп тұрмыз ғой. Олимпиадан бірінші бітіріп, бірінші орында аламыз. Жарайсыңдар. Бірақ қыздар, естеріңде болсын, ертең олимпиадада уақытты мүлде ұмытыңдар. Түсінікті ма? Неге ағай? Жылдам шығарып жатырмыз ғой. Мәселе жылдамдықта емес, асыққан шайтанның ісі. Сондықтан уақытты ұмытамыз, бар зейінімізді есепке саламыз. Жарай ма? Қабылданды. Ағай, бірінші орында алсақ не алып бересіз? Шәкірттерім бірінші орын алды деп мақтанып жүресіз ғой, бір нәрсе алып беретін шығарсыз. Так. Әрине алып берем. Егер сендер олимпиадада жеңіске жететін болсаңдар, әр қайсыларыңа үлкен рахмет алып берем. Болды. Көңіл күйлерін түсірмеңдер. Оқысақ өзіміз үшін оқыдық. О, жарайсың. Сол үшін есеп жалғастырамыз. Жылдам орнымызға. Так. Ағай, бұл жерге не үшін келдік? Ертең сендерге жаратылыстануда олимпиада емес па? Сол үшін? Кітап оқып дайындала бергенім жақсы болар еді. Кітап оқып шаршаған шығарсыңдар. Миларың сәл демалсын да. Шымкент хайуанаттар бағы 1979 жылы құрылып, 1980 жылы 29 сәуірде ресми түрде ашылған. Бұл жер кәдімгідей үлкен екен, иә? Иә, жер аумағы 54 гектар. Үлкен ба? Сонда бұл жерде қанша жануар бар? Бұл жерде жануарлар мен құстардың 75 түрі бар. Сол үшін жаратылыстанудың отаны деп жатырмын. Жүріңдер. Ішке кіріп, жақсылап аралайық. Аралайық, давайте. Анау көрдің ба? Бұл ту. Анау бұл балық. Анау ол Ирек па? Анау ол құс. Міне балдар. Көрдіңдер ма? Қазақ тілі өте үлкен, бай тіл. Енді сендерге сұрақ. Ең алғаш қазақ әліпбиін кім жазды? Ахмет Байтұрсынұлы. Дұрыс. Өте дұрыс. Келесі сұрақ. Ең алғаш мектепті ашқан кім? Ыбырай Алтынсарин. Тамаша. Міне. Ал енді мынаны айтыңдаршы. Қазақ тіліне
қазақтың қара сөздеріне ең алғаш ұйқас енгізген ақын кім? Абай Құнанбайұлы. Болды, сендер олимпиадаға дайынсыңдар. Қалай сонда? Ой, бәрін біліп тұрсыңдар ғой сендер. Ең бастысы қазақтың ең үлкен 3 алыбын біліп тұрсыңдар. Қазақ тілі содан ары қарап тарайды ғой. Біз сонда ертең жеңіліп қалсақ, сіз бізге өкпелемейсіз ба? Ой, жеңіліп қалсаң ештеңе қылмайды. Жеңілістің өзі жеңіс. Жеңіліс деген үлкен жеңістердің бастауы болуы мүмкін. Ең бастысы сендер талпындыңдар, тырыстыңдар. Міне, осының өзі үлкен жетістік маған. Ой, олимпиадада бұндай сұрақтар келмейді ғой. Жеңіліп қалсақ не істейміз? Ол үлкендердің өзінің шаруасы. Сен өзің шаруаңмен айналысайын. Психологически дайын болыңдар. Ең бастысы сол, түсіндір ма? Көз атысады ғой бүйтіп, сода жеңіліп қалмаңдар. Қалай? Дайындықтарың дұрыс па? Жақсы. Балдар барын салып дайындап жатыр. Сен бітсей, бесілем дайындай берсей, бәрі жеңілесің. Неге? Мен сені түсінбедім. Сен қандай директорсың? Өз оқушыларыңа сенбейтін. Мен мысалға оқушыларға сенем, олар міндетті түрде жеңіспен оралады. Мә? Мен дайындап жатқан адамдарды да білем, өзімнің оқушыларын да білем. Мені мәселе қайда жатыр. Ал мен өз адамдарыма сенем. Иә, мүмкін олардың білімі жоқ шығар. Ең бастысы олардың ниеті таза, көңілі ақ. Баламен бала болып сөйлесе алады. Баланың көңілінен шыға алады. Ең бастысы сол. Олар осы қарқынымен міндетті түрде жеңіс әкеледі. Сенімсің бе? Жарайды. Ертең осы сөзіңді рас өтірігін көреміз. Жарайды, көрейік. Сол кезде өзің ойлап қалма. Беслям. Ал құрметті оқушылар, күні кеше өткен пәнаралық олимпиададан мектебіміздің оқушылары бақ сынады. 8 бірдей оқушымыз бірінші орын иеленді. Құттықтап қойсаңыздар болады. Жарайсыңдар. Оның үстінде біздің мектеп қала бойынша ең үздік мектеп атанды. Құтты болсын. Жарайсыңдар. Ал мақтау қағаздарында аламыз. Тастанбек Іңкәр. Пәнаралық олимпиада бірінші орын алған Амирова Айша. Дәл сондай марапат қағаздар, қыздар, кәне? Аламыз, құтты болсын. Ал құтты болсын, қадамдар нық болсын. Жарайсыңдар. Ал бірінде білімдерің арта берсін. Жарайсыңдар. Ал құтты болсын. Құттықтап қойыңдар өздерін, кәне балдар. Құтты болсын, молодец, молодец. Жандарым, алтындарым. Молодец, әдемі. Міне, осылай болу керек. Негізі, осы дұрыс негізі. Молодцы. Сен жеңдің қозы. Но бәсескен ақша сенік. Анда қараш. Не көріп тұрсың? Балдардың қуанышын. Көрдің бе? Егер біреуді қуантқың келсе, алдымен балаларды қуант. Балалар шынайы қуанады. Алдына өзіңде қалсын, балалардың қуанышы үшін. Көш. Мен тек осын дәлелдеу үшін бәсескен болатын. Ай, қоз емес, қаз екенсің. Азаматсың. Рахмет. Балдарды құттықтайық. Ал балалар, баршаларыңа құтты болсын. Әрқашан осындай білімді, білікті болып жүре беріңдер. Сәлем супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.